Армыстар, құрметті әріптестер. Мемлекеттік кірістер департаментінің негізгі атқарар миссиясы ел қоржына салықтық түсімдерді түсіру болса, жыл басынан меже артығымен орындалған. Кедендік төлемдер мен салықтар бойынша жоспар 189%-ға орындалған. Түсімнің артық өндірілуі, ұлттық валюта бағамының өзгеруі, мұнай өнімдерінің экспорттық және импорттық баж ставкаларының өзгеруімен тікелей байланысты. Ал экономикалық тергеу саласында сотқа дейінгі тергеуді сапалы ұйымдастыру бағытында бірқатар жұмыстар атқарылу үстінде. Ағымда жыл сотқа дейінгі тергеу сапалы ұйымдастыру бағытында бірінші кезекте азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын сақтай отырып жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атқарған іс-шаралардың нәтижесінде ағымдағы жылы жалпы 861 қылмыстық іс өндірісте болса, оның 509 қылмыстық ісі бүгінгі таңға аяқталды, немесе ол 59%. Осы бизнес өкілдері жағы түсінбей заң бұзушылық жүргізген туралы айтқан болсам, оның дәлелді есепті кезеңде экономикалық тергеу қызметінің өндірісінде жалған кәсіпкерлік бойынша 237 қылмыстық істер анықталып отыр. Мысалы, ағымдағы жылдың мамыр айында бірқатар заңды тұлғалардың жалған шот фактураларын жазып беру ақпараты бойынша жедел іздестіру шаралары жүргізілгенде арнайы топпен Шымкент қаласында өзін серіктестер өкілі ретінде таныстырған А атты азамат іс жүзінде ешқандай жұмыстар атқармай, заңды қызметті көрсетпей, жалпы сомасы 400 миллион теңгеге шот фактура басқа серіктестікке сату және осы қызмет үшін 25 миллион теңге сыйақы алу кезінде қолма-қол ұсталып, уақытша қамауға алынды. Тергеу барысында осы қылмыстық топпен құрылған жалған кәсіпорындардың контрагенттері бюджетке тиісті салықтар төлемей, мемлекетке 1 миллиард 200 миллион теңге көлемінде залал келтіріп отырғаны бүгінгі таңға анықталды. Жыл басынан 105 қылмыстық іс тіркелсе, оның басым бөлігі Қазпошта мен тұрғын үй саласына қатысты. Ал есірткі бизнесіне қатысты 19 іс орын алса, алаяқтық бойынша 7 іс тіркеліп отыр. Заңсыз ойын бизнесін тоқтату мақсатында жұмыстар да үнемі атқарылмақ. Ағымдағы жылдың 6 айында 29 қылмыстық іс тіркелді. Бүгін күні осы 7 қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары жүргізілді. Осы қылмыстық істер бойынша құны 1 миллиард 312 миллион теңге мүліктерлік тәркіленсе, бүгінгі күні 36 миллион теңгесі уже бюджетке өндіріліп отыр. Ал есірткі заттардың заңсыз айналымы бойынша атқарған жұмыстардың нәтижесімен жыл басынан 20 қылмыстық іс қозғалған. Анықталған деректер бойынша есірткі заттардың заңсыз алып өтпекші болған 19 тұлға ұсталған болатын. Олардың 13-і Өзбекстан Республикасының азаматтары болса, қалған 6-уы біздің Қазақстан азаматтары. Осы заң бұзған 13 жеке тұлғаға сотпен үкімдер шығарылды. Қалған 6-уы бүгінгі таңда сотта қаралу сатысында. 100 нақты қадам бағдарламасы аясында 37-ші, 39-ші, сондай 40-ші қадамдар дәл осы кірістер департаментінің жұмысына байланысты орындалу үстінде. Ал мемлекеттік қызметкерлер арасында кірістерді рәсімдеп, мүлкін жария ету науқаны департамент тарапынан атқарыла берер жұмыстар. Рабиға Бақытжанқызы, Руслан Насиров, Нар-Ньюс.